Армысыз ардақтағайын арнада жандауа бағдарламасы. Елімізде жол көлік оқиғалар салдарынан адамдардың мерт болу факторлары автокөліктер санының өсуімен бірге көбейіп отыр. Қаза тапқандардың басым бөлігі жұмысқа қабілетті жастағылар. Ал ауруханаға түскендердің бірден үші жол көлік оқиғасынан жараланғандар. Жыл сайын елімізде жол көлік оқиғаларынан 3 мыңнан астам қаза тауып, 30 мыңнан астам адам жарақат алады. Ал біздің өңірде, Батыс Қазақстанда жол апатынан соңғы 14 күнде 14 адам қаза тапты. Полицейлердің айтуынша, жол көлік оқиғаларының 90%-ында жүргізуші кінәлі. Басты себеп жылдамдықты асыру. Жаяу жүргіншілердің құлаққап киіп алып, жан-жағына қарамай, жолды кесіп өтуі де опат болғандар санын көбейтіп отыр. Ал жалпы өңірде жыл басынан бері 250-ден астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Жолдан өтер кезінде жаяу жүргіншілер бірінші өзінің қауіпсіздігін ойлау керек, айналасына қарау керек, автокөлік оны жіберіп жатыр ма, жіберіп жатқан жоқ па. Сонымен қатар мына автокөлік жүргізушілерінде де сұрайтынымыз, жол қозғалыс ережесін міндетті түрде сақтау керек. Оның барлығы деген жалпы адамның қауіпсіздігі үшін жазылған нәрсе. Соңғы осы қазан айының соңғы 15 күн алатын болсақ, 15 күннің ішінде 14 адам қаза тапты. Қазанның екісі күні бір күннің бір сағаттың ішінде кешкі сағат 8 бен 9 аралығында осы Орал-Азенкет тас жолының бойында жүргізуші автокөлікте жалғыз өзі келе жатып жолдан шығып кетті. Себептер белгісіз, жалғыз өзі болған жол тас жолдан шығып кетіп автокөлік аударылып қаза тапты. Сонымен қатар сол бағытта осы қаланың ішінде Орал-Азенкет және Брусиловский көшелерінің қиылысында бер жағында жаяу жүргіншіні қағып кетті. Және Сарыөмір ауылына бағытталған тас жолда тракторға автокөлік түйісіп, соның салдарынан жүргізуші қаза тапты. Бір күннің ішінде 3 адам қаза тауып отыр жол көлік оқиғасынан. Осы жалпы 14 адамның ішінде жартысы, тең жартысы жаяу жүргіншілер. Мас күйінде шығады немесе жолда белгіленбеген жерде жаяу жүргіншілер жаңағыдай жүгіріп өтіп жатыр. Автокөлік басқарған кезде белгіленген жылдамдықтан тыс басқарады. Соңында салдарынан болып отыр. Егер жаяу жүргінші жаңағыдай жол қозғалыс ережесін бұзып белгіленбеген жерден өткеннің өзінде де егер автокөлік белгіленген жылдамдықпен келе жатырса, мысалға ол жерде жаңағыдай автокөлік жүргізуші тоқтатып үлгермегеннің өзінде де тежегішті басқанда адам қаза болмас еді. Жарақат алар немесе оған да жеткізбес. Бұл жерде екі жақтың да кінәсі бар. Иә, жол көлік оқиғаларының алдын алу тек құзырлы органдардың жұмысы ғана емес. Бұл бүкіл ел болып атсалысатын, қоғам болып ойланатын іс. Дәрігерлер де бұл жағдайға алаңдауда. Тәулігіне түсетін шақыртулардың тең жартысы осы жол көлік оқиғасына тап болып жараланған азаматтар. Алғашқы көмек көрсеткенмен бұл жарақаттардың соңы айықпас дертке айналуына немесе мүгедектікке соқтырып отырғаны дәрігерлерді алаңдатады. Бас ми соғылу, шайқалуы бас ми жарақаттарының ішінде ең жеңілі болып саналады. Бірақ сол бас ми шайқалудың өзі кем дегенде мысалы бір айға дейін ем қабылдау керек бала. 3-4 аптадай. Бұл артынан бас ауру сезімі мысалы науқаста бүкіл өміріне дейін сақталуына мүмкін. Бұл аурумен күрескенше оның алдын алу оңайырақ деп санаймын. Оңайырақ та дұрысы да сол деп санаймыз. Соңғы уақытта жол көлік оқиғаларының көбеюі дейтін әрбіріңізге белгілі. Бұның себебі деген енді біріншіден қалалық аумақта халық санының көбеюі. Оның үстіне халық енді шыны керек өзінің саулығына, өзінің бір қауіпсіздігіне салғырттау қарайды. Соның салдары барлығы да осындай жол көлік, ауыр жол көлік оқиғаларына алып қалып келеді. Өңірімізде жыл басынан бері 300-ге жуық жол көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан бірнеше адамның өмірі қиылды. Асығып межелі жеріне тез арада жетіп алсам деген жүргізушілер жол көлік оқиғасына себепші болып отыр. Бұл
балдар мысалы көбінесе жүгіріп те өтеді. Сондықтан мен ойымша енді қазіргі күні балдарға мектеп жасындағы балдарға кем дегенде екінші сменде оқитын балдарға әсіресе оларға сөмкелеріне немесе курткаларына жарық шалыстыратын нелер болу керек деп санаймын. Элементтері болу керек деп санаймын. Жүргізушілердің жылдамдықты асыра пайдалануы кейбірінің көлікті рұқсат етілмеген тротуарларға мектеп балабақша ауласына өте жақын қоятындық жасырын емес. Ересектердің барлығы жаппай автокөлік тізгіндеген заман болған соң жаяу жүргіншілер көшінің қай бөлігінде болсын мұқият болғаны абзал дейді ақ халаттылар. Бұл біріншіден әрине үйден басталу керек, тәрбие жолда жүру тәрбиесі дегенде. Мақал бар ғой енді бұл айтқанда, балапан ояда көргенін істейді дейді ұшқан кезде. Дәл солай атамасы ең бірінші өзінен бастау керек. Ол дейтін бала түсінбей жата, әлі тілі шықпай жата, ол көретін, атамасын қалай өтетін, қалай жүретін, артынан өсе келе ол соңында қайталайды. Егер де өзің атама ретінде тек қана жол жүру тәртіпімен жүретін болсам, бұл айтқанда ертең балаң үшін бұл дейтін норма болып қалады. Жол көлік оқиғасы салдарынан жарақаттанған балалардың ауруы ересектерге қарағанда ауыр кезеңдермен өтеді. Өйткені бала ағзасы нәзік. Сол себепті де дәрігерлер көлікке отырған кезде міндетті түрде қауіпсіздік белдігін тағуды ұсынады. Бұл шын мәнісінде балалар өмірі мен денсаулықтарын қорғайды. Сәбилер орындықтарында пайдаланған дұрыс дейді дәрігерлер. Үлкен кісілер қарайтын болсақ, олар дейтін мысалы көбісі тәртіппен жүреді. Ал біздің заманымыздың адамдары ол көбінесе енді уақыт тығыздығы ма әлде соңғы кезде уақыт тығыздығы көбінесе енді асығыстықтан да. Жастар мүлдем жолды өткенде кейде машина бар ма, көлік бар ма, жоқ па келетін мән бермейді. Құлақтарында наушник, былай айтқанда музыканы қосады да жүре береді. Бұл қате деп санаймын. Өзінің өміріне, өзіңнің қауіп төнбей ме салғырт қарауы мүлдем дұрыс емес деп санаймын. Жол көлік оқиғасы кезінде қауіпсіздік жастықшалары іске асу аспауын білу қиын. Және бұл жабдықпен біздің өңіріміздегі көліктердің барлығы жабдықталмаған. Есесіне жай ғана белдік тағу өмірлік сақтап қалуға өзінің үлесін қосады. Қазір енді күз кезде күннің уақыты азаяды, түн көбейеді. Соған еще жаңбыр жауады. Ол сол кезде жолаушылар көре алмайды, себебін байқалмай қалады. Сол кезде қағулар өте көбейеді. Енді скоростной режим соблюдать етпейді. Пешеходтарды ойлайтын болсақ, түнгі кездерде светоотражающий нелер болады, повязкалар болады, балдарға сондайларды нетіп қойсақ, ол дейтін кешке қарай ол бөлменнен де өз көрінетін. Көбінесе қиын жарақаттар болады. Шүгір шау жүрген адам сол педе мүгедек болып қалуы да мүмкін. Қазір де отделенияда бар сондай жатырғандар. Ол да бауырларынан айырылу сондайлар өте кездеседі. Бірнеше жерде жарақат болғандар болады. Бүгін таңертеңнен бір операция шықтық. Алдында жамбасын жасап едік. Бүгін бедро. Енді бүгін дейтін таз предплечьесін жасадық. Басына жасалды операция. Сондықтан сол бір анамда сондай травмалар болады. Ондай бізде политравмасын бірнеше жеріне операция жасауға нетеміз. Сақтықтан қорлық жоқ дейді. Ешқандай көлік болмаса да, не болмаса да жолды дұрыстап, дұрыс бағытпен өту керек. Жол ережесін сақтау керек. Ол тек қана жол апатына ғана байланысты емес, ол дейтін бейбіт өмірде өзіміздің өміріміздегі жағдайларға да байланысты айтылатын нәрсе. Кез келген нәрсені екі ойлана жасау керек.
Қазіргі уақытта енді біздің облыстық балалар ауруханасына бір тәулікте келетін жарақаттар саны өте көп. Көрсеткіш жылдан жылға жоғарылап жатыр. Ол бірінші себеп жол көлік оқиғасына түскен оқушылардың жарақаты бізде жиі кездесіп отыр соңғы кездері. Жарақаттың себептері әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы үшін ата-ана тарапынан баланың немқұрайлы қарағыдан, қадағаламаудан болуы мүмкін. Екінші көлік жүргізушінің қателіктерінен де болатын себептер. Енді ол оқушының қателіктерін ата-ана тарапынан бір қадағалап, мұқияттылыққа тәрбиелеп, сол мектепте сондай ашық сабақ шараларын жүргізсе, ондай да болмас па еді. Және екінші тарап сол мектепте болатын жарақаттар, мектепішілік, яғни ол сабақ кезінде болатын оқушылардың жарақаты, ол кезде енді оқушылар дене сабағында немесе үзіліс кезінде бір-бірімен ойнап, содан болатын себептер қазіргі уақытта біздің жарақат пунктіне жиі келеді. Және үшінші, мына көшеде қаңғыс ит мысықтардың кесірінен сол оқушылардың тістелген жарақаты жиілеп отыр. Сонда осы себептерді яғни мектепшілікте тараптан енді мектепшілік әкімшіліктер өздері бір оқушыларға бір қадағалап тәртіптерін ұсынса, және үшінші мына көшедегі қаңғыс ит мысықтарға облыстық әкімшілік тарапынан бір ветеринарлық сала бойынша соған бір тазарту жұмыстарын жүргізсе, бұндай жарақат пунктіне келетін жарақаттар саны азаяр ма еді. Бұл уақытта енді сол жабайы ит мысықтардан көбіне жарақат, сол тістелген жарақаттар келеді. Сол кезде біздер енді алғашқы кезде сол құтыруға қарсы екпелерін бастаймыз, ары қарай сол екпелерін күнтізбе бойынша алады. Енді бұның да себебі өте көп. Қазіргі уақытта далада немесе мына құрылыс нысандарында жүрген ит мысықтар өте көп. Көшеде өздеріңіз де байқайтын шығарсыздар. Және ойын баласы болғаннан кейін сол өтіп бара жатып, кетіп бара жатып, аламыз ұстаған кезде соның салдарынан бала тістелген жарақат алады. Қазіргі уақытта балаларда өте көп сол қарапайым алысқаннан немесе құлаған салдарынан балаларда тек оқыс сүйектері сынып кетіп жатады. Ол әрине бірден бір организмге минералдың және витамин жетіспеуі салдарынан болады. Қазіргі уақытта отбасын жоспарлау деген керемет бағдарлама бар. Сол бойынша ата-ана өздері екі тараптан емделіп, ешқандай патология болмай баланы сондай себеппен дүниеге алып келген жағдайда балада ондай қателіктер болмас еді. Себебі қазіргі уақытта кез келген ата-ананың бірінде темір жетіспеушілік анемиясы, соның салдарынан бала сондай минерал жетіспеушіліктермен немесе витамин жетіспеушіліктермен туылғаннан кейін сондай құттай кез келген неге оқыс нәрсеге сынып кетуге дайын тұрады сүйектері. Абай болу керек, және сонымен баланы уақытылы медициналық тексерістерін өткізіп қадағалап тұрса, бұндай жағдайлар болмауы мүмкін. Бүгінге осы, адам өз өміріне жауапты. Сондықтан да өз өмірлеріңізге немқұрайлы болмай, айналамызға сақтықпен қарап жүрек ағайын. Сонда ғана денсаулығымыз мықты болады. Арнада амандықпен жүздескенше.